Армысыздар, құрметті көрермен, ұлттық арнада ораза қабыл болсын. Бүгінгі тақырып Рамазанда Құран оқудың артықшылығы деп аталады. Осыған қатысты сұрақтарыңыз болса, 75 70 77 нөміріне хабарласыңыздар. Немесе біздің әлеуметтік желідегі парақшамызға өздеріңізді толғандырған сауалды жолдауға болады. Сонымен студиямыздың бүгінгі қонағы Қазақстан мұсылмандары діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Мансұров. Қош келдіңіз студиямызға. Ораза қабыл болсын. Енді бүгінгі тақырыпты Рамазанда Құран оқудың артықшылығы деп алып отырмыз. Ең алдымен осы мәселеге тереңдемес бұрын Рамазан айы не ден Құран айы деп атаған, осыған тоқталсақ. Алдымен мынау барша отандастарды, барша мұсылман қауымын қасиетті Рамазан айымен тағы да құттықтаймыз. Бұл сондай қасиетті ай, ұстаған оразалары, берген садақалары, сұраған дұға тілегі қабыл болсын, ел жұрт аман болсын иншалла. Әрине, біз айтамыз, Рамазан қасиетті ай дейміз. Рамазан айын қасиетті етіп тұратын ол, Рамазан айында Құран түсті. Алла тағала қасиетті Құранда айтады. Бисмилла, шахру Рамадан аллази унзила фихил Құран. Бұл сондай Рамазан айы, бұл айда Құран түсті дейді. Сондықтан біз Рамазан айы қандай ай деген кезде, біз Құран айы дейміз. Өйткені Алла тағала қасиетті Құранды осы Рамазан айында түсірген. Сондықтан біз жалпы мына тарихтан қараймыз. Ардақты пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа, оған Алланың салауаты мен сәлем болсын, өмір деректеріне қараймыз, саңлақ сахабаларға қараймыз, табиғиндерге қараймыз, біздің ізгі ілгердегі ғалымдарымызға, ғұламаларымызға қараймыз. Барлығы осы Рамазан айында қасиетті Құранға ерекше ден қойған. Қасиетті Құран кәрімді көбірек оқитын болған, көбірек тілауат қылатын болған. Өйткені бұл Құран сондай бір жүрекке нұр, дертке дауа, ақыретке шапағат, тура жолға бастаушы Алланың ұлық кәләмі. Сондықтан біз Рамазан айы қандай ай дегенде ол Құран айы дейміз. Ал енді өздеріңіз білесіздер, жалпы естіп жүрсіздер, Рамазан айында көбірек хатым оқимыз, Құранды көбірек оқимыз, тарауихта көбірек хатымға оқимыз. Міне осының барлығы осы Рамазан айында Құранды түскеннен кейін, Құран түсірілгеннен кейін көбірек оқып, сауабынан көбірек алу мақсатында көбірек Құран оқимыз. Тіпті бұрынғы ғалымдар осы Рамазан айына келгенде өзің жазып жүрген еңбектерін, басқа да ізденісте жүрген ғылымдарын тоқтатып, тек қана осы қасиетті Құран кәрімді оқуға көбірек көңіл бөледі екен. Бұның өзі осы айда біз Құранды көбірек оқып, сауап алуымыз керек. Түсінікті, жауабыңызға рахмет. Қазір енді бізге хабарласқан көрермен бар екен, сұрағын тыңдап алайық. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба. Ха, сұрағыңызды қоя беріңіз. Негізінде оразаны қанша жастан бастап ұстау керек? Түсінікті сұрағыңыз. Жақсы. Рахмет сауалыңызға. Жалпы оразаның өзінің парыз болуының шарттары бар. Ораза парыз болу үшін бірінші біз мұсылман болу керек дейміз. Екінші ақыл есі бүтін болу керек дейміз. Есі дұрыс болу керек дейміз. Үшіншіден балиғат жасына толған болу керек деп айтамыз. Балиғат жасына толғаннан бастап ол Рамазан айындағы ораза ұстау парыз болып саналады. Ал оған жетпеген адамға ол ораза парыз болмайды. Сондықтан осы шарттарға қараймыз. Осы шарттар табылған жағдайда ол адамға ораза ұстау парыз болып табылады. Балиғат жасы жаңағы ұл бала, қыз бала деп бөлінеді. Енді ұл бала, қыз бала деп бөлеміз. Енді балиғат жағының басталуы жалпы 12 жас деп ер балаларға айтамыз. Қыз балаларға 9 жас деп айтамыз. Кей жерлерде 10 жас, 12 жас дейміз. Енді шегі 15 жас қой. 15 жастан кейін ол ұлы да, қызы да балиғат болып саналады. Парыз болып саналады. Ары қарай парыз болып саналады. Жақсы, біз тағы да бір көрерменге кезек берейік, олай болса. Саламатсыз ба? Тыңдап отырмыз сізді. Саламатсыз ба? Иә, кішкене қаттырақ сөйлесеңіз, тыңдап отырмыз. Сәлеметсіз бе? Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Ораза кезінде түкіріп жұтуға бола ма? Рахмет, түсінікті сұрағыңыз. Ораза кезінде түкірік жұту деп айтты ғой, деймін, иә? Енді ораза кезінде түкірік жұтуға болады.
İştey tükürükte kelgen boyda işte öz aynalımda jüre beredi go tükürük degen сөйлеген оқытқанда келет, оны қайтып жүтіп жүре береді. Ал енді оны жинап су сияқты қып жүту, енді ол макрух болады. Ол олай істеуге болмайды. Жалпы іштегі тükürükті сыртқа шығармай, ол іште жұтыла береді. Ол оразан бұзбайды. Түсінікті енді мына тақырып бойынша кетсек, жалпы мына Бұхар жыраудың Тәңірім сөзі Фұрқандайт, кәлем Алла Құрандайт деген бір сөзі бар екен. Осы жолдардағы Фұрқан сөзі не мағынаны білдіреді? Енді біріншіден Бұхар жыраудың өзі оңай болмай тұр ғой, бұл Фұрқанды біліп тұрған. Фұрқан дегеніміз бұл араб тілінде қазақшада айтатын болсақ, бұл ақ пен қараны айырушы деген сөз. Яғни bir nərsəni ayırışı. Жақсы ма, жаман ба деген секілді. Ал енді Құранның бір есімі ол Фұрқан деп аталады. Қасиетті Құранда өзі Құранды Фұрқан деп бір есімі Фұрқан деп атайды. Сонда Фұрқан дегеніміз ол ақ пен қараны ayırışı. Дұрыс пен бұрысты ayırışı. Адал мен арамды ayırışı. Бізге тура жол нұсқаушы ол Құран ғой. Сондықтан қасиетті Құран ол біздің дұрыс жолымыз бен бұрыс жолымызды көрсетуші. Мынау дұрыс жол. Әй құлым, әй пендем менің, мынау сенің дұрыс жолың, менің жолым осы. Мынау сенің бұрыс жолың деп ажыратушы. Мынау сен үшін адал, әй пендем. Мынау сен үшін адал емес. Мынау сен үшін жақсы, мынау сен үшін жақсы емес деген секілді Құран бізге осылайша анықтама береді. Яғни жақсы мен жаманды ажыратып береді. Ол осы дүниенің бақытын, о дүниенің бақытын. Яғни біз барлық нәрсені Құраннан табамыз. Сондықтан Құранның келесі есімі ол Фұрқан. Ол жақсы мен жаманды айырушы. Ақ пен қараны ажыратушы. Түсінікті, бізде көрермен бар ғой, деймін, тағы да сұрағын тыңдап алсақ. Сіз тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Сәлеметсіз бе? Ораза кешіктіріп ұстап, келесі айда қандай дұғалармен оны қайтадан бастауға болады? Кешіктіріп ұстаса дейді, қандай дұғалармен? Енді ниет қылып, ниет етіп, кеш болса да, кештен еш жақсы демекші, жаңағы ештен кеш жақсы демекші, оразаны енді қазір 4-ші күндеміз ғой, енді 4 күн ішінде ұстай алмай қалған болса, қандай да бір себептермен ары қарай оразаны ұстап жалғастыра беру керек. Ары қарай жалғастырып, ораза ай біткеннен кейін, айттарды өткізгеннен кейін осы қалған 4 күні қаза болды ма, сол 4 күні қазаны жаңағы қасиетті Рамазан айындағы қалып қойған қаза күндердің оразасы деп ниет етіп сол күнді, сол 4 күнді ұстап береді. Осылайша ниет ете береді. Яғни қаза болған ораза. Осы жылғы 4 күн қалды ма, 3 күн қалды ма, соны осылайша кәдімгі оразаның кезінде ұстап береді. Таңның уақытына, таң намазының уақытына 10 минут қалғанда сәресі ішіп жеп тоқтатады. Ақшам намазының уақытымен ауызын ашады. Бұл айттан кейін. Бұл айттан кейін осы қалып қойған күндерін ұстай береді. Түсінікті, енді осы Рамазан айында жалпы біз Құран оқу мәселесін айтып отырмыз. Құран оқудың сауабы қандай? Енді өзіңіз ойлаңызшы, Құран оқу деген сондай сауап қой. Ардақты пайғамбарымыз айтты. Менің үмбетім ішіндегі ең абзал құлшылықтың бірі Құран оқу деді. Бұл Құран деген ғибадат қой, құлшылық қой. Құранды біз әрбір әрпін оқыған сайын сауап ала береміз. Сонда ардақты пайғамбарымыз айтады, Құранды оқыңдар, оның әрбір әрпінен кемінде 10 сауап аласыңдар дейді. Сонда Құранда мынандай аят бар, әлиф, ләм, мим деген. Яғни үш әріп. Бұл үшеуін бір аят деп есептемейміз дейді. Әлифке бір сауап, 10 сауап жазылады дейді. Ләмге 10 сауап жазылады дейді, мимге 10 сауап, яғни осы үш әріпке 10-10-дан 30 сауап жазылады дейді. Ал енді сен Құранды бастан аяқ оқысаң, немесе өзің жаттаған қысқа сүрелерді оқысаң, оның ішінде қанша әріп бар, ол жердегі сенің шынайы ниетің бар, әрине оған есе-есе Құдай тағала сауап жазады. Сондықтан біз кеңес береміз, жалпы өзің жаттаған сүрелер болуы мүмкін, жаттайын деп жатқан сүрелері бар. Жай адам бір бос отырған өзінде, мысалы, аузу биллахи шайтанир раджим, бисмиллахир рахманир рахим десе, оның өзі құл аллаху ахад деп, мысалы, Ихлас сүресін жай оқығанның өзінде ол сауап алады. Оның ішінде қанша әріп тұр, оның әрқайсысы қанша есеге көбейтілгенде
sonunca iyisi Kuday Tağala ol pendesine savab yazadı. Şimdi kazır barlığının kolunda jañağı smartfon deyimiz o, jañağı telefonda alıp alıp bäri internet bar, bäri qarap oturat. Son orna kişkene mına Ramazan ayı qoy, Quran ayı qoy dep bir ek qatar Quran ayetlerini oqsa qanşa közine nur alat, qanşa jüregine nur alat, qanşa ahiretine şafaqat alat. Mine sonduktan biz osı Kur'an'ın savabından korkalmamız gerek. Ötkeni Kur'an okuğan adamın savabı sonday, adam balasının boyunda perişte bolat. Jaksılık pen jamandık jazatın perişte deyimiz. Paygambarlarga vahiy akeletin perişte bolat deyimiz. Sol periştelerden dengeyin aytat ardaqtı paygambarımız. Misal kanday da bir kisi deydi. Kur'an'da özünün erejesimen, tertibimen, tajibetini saxtap, Kur'an'da ademle oqsa deydi. Ol sol periştelerden dengeyinde bolat deydi, derecesi. Al endi sonda sahabalar soraydı, o Allah'ın elçisi, en barlığı adem oqıya almaydı qoy, barlığı tertipen oqıya almaydı. Biri qiynalıp oqıydı, biri oqısı kep qiynaladı. Onday adamların jağdayı qalay bolat deydi. Eğer biri deydi, bilmese, bilüge ıntalansa, jäne sol оқып жатқан кезде әріптердің оқылуына қиналса жаңағы енді араб тілінің әрпі болғаннан кейін енді бір 50-дегі кісіге апарып оқы десең қиналады ғой енді әріптерді шығаруға оның өзінің интонациясын шығаруға сүйтіп қиналса дейді онда ол екі сауап алады дейді ол бірінші қиналып оқыған үшін екінші Құранды оқыған үшін оған да екі есе сауап бар дейді яғни бұл Құранның біз әріп нәрсесіне әр бір әрпіне, әр бір аяттарына назар салып оқитын болсақ, біз құлшылық деңгейінде сауап аламыз. Және де мынандай бір ғалымдардан қалған үлкен сөзі бар. Жалпы төрт нәрсеге қарау адамға құлшылық сыйлайды дейді. Бірінші, ата-ананың жүзіне назар салсаң дейді. Ата-анаңның түріне қарап назар салсаң, ықласпен. Сен үшін құлшылық жазылады дейді, сауап жазылады. Құлшылықпен тең жасағанмен. Сауап жазылады. Екінші сен бір ғалымның жүзіне қарасаң дейді. Бір оқымысты ғалымға, бір махаббатпен сол ғалымға қарасаң, онда сен ғибадаттың сауабын аласың дейді. Үшінші сен Құранды түсінбейсің, оқи алмайсың, бірақ Құранды ашып қойып, Құранға сен назар салып ықласпен қарайтын болсаң, онда сен өзінің құлшылықтай сауабын аласың дейді. Төртінші сен қасиетті Қағбаға назар салып ықласпен қарайтын болсаң, онда сен құлшылықтың сауабын аласың дейді. Сондықтан бұл Құран деген құлшылық, Құран деген сауап, ардақты пайғамбарымыз айтты хадисінде: "Иқрауль Құран, фа иннаху яти яумаль қиямати шафиан ли асхабихи". Құранды көп-көп оқыңдар. Өткенде Құранды көп оқысаңдар, қиямет күнінде сол оқыған адамға Құран шапағатшы болып келеді деген. Тағы бір хадисте келеді, ертең одынеге барғанда пендеге екі нәрсе арашалайды екен. Біреуі Құран, екіншісі ораза дейді. Қараңызшы, ораза сізге қалқан болады, шапағатшы етеді. Ей Раббым, бұл таңның атысынан кештің батысына дейін сенің илахи разылығың үшін ораза ұстады. Екінші Құран айтады екен: "О Раббым, ол түнгі уақытын маған бөлді, күндізгі уақытын маған бөлді, ол бар уақытын Құран оқумен айналысты, мен шапағат етейін" деп Құран тіл қатады дейді. Сондықтан ол Құранның біз сауабын, Құранды оқудың артықшылығын қанша рет айтсақ та ол артық етпейді, өйткені Құран ол Алланың кәлемі. Ғалымдар айтқан ғой, Алламен тілдескің келе ме, Құран оқы деген. Рахмет жауабыңызға, түсінікті. Бізде көрермен бар екен, хабарласқан, кезек берейік көрермендерге. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба, сіз тыңдап отырмыз. Алло, саламатсыз ба? Аха, сұрағыңызды қоя беріңіз, апа. Мен сұрайын деп едім, қадір түні жайлы не білесіз? Қадір түні соңғы 10 күнде деп есептеледі, ол соны қадір түні қайсы күн екенін точно қалай білуге болады? Нақты қай күн екенін сұрап отырғаныңыз, иә. Рахмет, сұрағыңызға. Енді иншалла Алла ниетіңізге жеткізсін, апа. Құдай қаласа сол қадір түнінің қасиетін, қадір түнінің мол сауабын сізге нәсіп етсін. Қадір түні ол Алла бізге сондай бір түндердің ішінде түн берді, ол қадір түні ғой.
aylardın şimdi ay verdi ol Ramazan ay. Şimdi Kadir'den biz aytamız Ramazan ayının sonu 10 gündegi taq tündür deyimiz. Osu taq tündür izdendir degen. Kadir tünün ötkizindir degen. Sol tündü oyau ötkizu, ol tündü Kur'an oku, ol tündü nâpil kulşılıklar jasau, ol tündü tasbihatlar, zikirler jasau. Jañağıday ar türlü dairiptewler go endi. Sonmen qatar Kur'an oku degen sekildi. Biz sol taq tündürdü oyau ötkizimiz gerek barınca. Al endi biz jalpı Buhara halkı, endi Kazakistan Müslümanların İbaskarması, jene de baska da elderdegi jalpı Müslüman kavmında mınau soñğı 27-ci taq tününün köbirek basımdılık beretin derekter gelet. Yani sol tündü Kadir tününün ümit etemin degen köbirek derekter gelgendikten jappay halk bolup, el bolup bayağı mınau pandemiyadan, karantinden bұрынғы уақыттар біз естеріңізде болса Алланың үйіне жиналып, жаппай Бұхара халық сол жерге келіп, түнінде намазына қатысып, құлшылық жасап, біз сол Қадір түнін өткізетінбіз. Неліктен енді көпшілікте дұға бар ғой, көпшілікте береке бар, Алланың назары, Алланың қабылы болатыны ол көпшілікте ғой. Сондықтан 27 түнін біз белгілейтінбіз. Биыл да сол 27-ші түнін белгілеп отырмыз. Жалпы діни басқарма ретінде ол мынау біздің календарлық күнтізбеміз бойынша 8-ші мамырдан 9-ші мамырға қараған түн ол қасиетті Қадір түні деп Құдай қаласа үміт етіп отырмыз. Рахмет. Тағы бір көрерменге кезек берсек, хабарласып отыр екен. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Аха, тыңдап отырмыз сізді. Оразаларыңыз қабыл болсын. Менің сұрағым. Иә, қоя беріңіз сұрағыңызды, тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Оразаларыңыз қабыл болсын. Менің сұрағым, ас пісіріп жатқан әйелдер астың тұзын көруге бола ма деген сұрақ көрейін дегенім. Ас пісіріп жатқан әйелдер тұзын көруге бола ма дейді тамақтың. Дәм пісіріп жатқан. Иә, иә, үйдегі аналарымыз, жұбайларымыз жалпы тағам әзірлеп жатқан кезде тағамның тұзын татып жаңағы көруге болады, бірақ түкіріп тастау керек. Жұтып жемеу керек. Дәмін тілін тигізіп жаңағы ожаумен кішкене алады ғой, суынан алып тілін тигізіп жаңағы дәмін білуге болады, одан ораза бұзылмайды, бірақ оны түкіріп тастау керек, оны ары қарай жұтып жемеу керек. Түсінікті. Жалпы енді мынау Құран оқудың сауабы туралы біраз айтып кеттіңіз көп. Жалпы осы Құранды ата бабаларға бағыштау жөнінде шариғатта не айтылған? Енді ата бабамыз марқұм болған, біздің бабаларымыз, аталарымыз артында қалған ұрпақты не күтеді? Артында қалған ұрпақтан дұға күтеді ғой. Енді біздің дұғаның түрі ол Құран ғой. Құранның әрбір әрпін оқысақ сауап болса, сол сауапты біз марқұмға неге бағыштай алмаймыз? Оған бүкіл ислам ғұламалары бір ауыздан келіскен, бір ауыздан барлығын мақұлдаған. Яғни біз Құранды оқимыз, Құранды оқығанда сауап бар. Сол сауапты марқұмға біз арнаймыз. Қандай мақсатта? Сол марқұмға соның сауабы тиісінші. Сол марқұм сол сауабы тиіп, соның ақыреттік есеп қисабы жеңілдесінші. Яғни біз оқыған Құранымыздың нұры, Құранымыздың сауабы марқұмдарға жеңілдік берсінші деп біз оқимыз. Сондықтан әрине Құранды оқысақ дүниеден озған кісілерге оның сауабы күмәнсіз барады, күмәнсіз жетеді. Және ол кісілерге ол иншаалла Алланың құзырында ары қарай ол жеңілдігін береді. Біз содан үміт етіп оқимыз. Ал енді сонымен қатар ол мерзімін айтатын болсақ, оған бір арнайы мерзім қоймаймыз. Кез келген уақытта оқи береміз. Таңғы мезгіл, түскі мезгіл, кешкі мезгіл. Басына барып оқи алса, басына барып оқиды. Қауымның, мазардың, ата-анасының басын зиярат жасап, болмаса үйінде отырып оқи береді. Ең бастысы ол шынайы ниетпен сауабын үміт етіп оның сауабын арнау керек. Түсінікті, рахмет жауабыңызға. Құрметті көрермен, біз сәл деген аздағана үзілістен кейін хабарымызды қайта жалғастырамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, біз хабарымызды одан ары қарай жалғастырамыз. Бағдарламаны көрермен сұрағынан бастасақ ары қарай. Саламатсыз ба? Сізді тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз.
Мен сұрақ қояйын деген, ауыздар кезде, жабар кезде дұғаларды шатастырып алып қаламын. Соны білейін деп едім. Сол күнәме дұға жасар кезде, сол дұғаларды мен шатастырып аламын. Ауыздарда атар етшкен кезде. Жақсы, апа, ниетіңізді қабыл етсін. Мына нәрсені есте сақтаңыз. Дұға деген ол жүректен шығатын сұрау ғой. Сондықтан сізің жүрегіңіздегі Алла Тағала білуші. Ал енді сіз арабшасынан қарап жаттай алмасаңыз, шатасып жатсаңыз, оның ешқандай оқасы жоқ. Ол Рамазан оразасына ешқандай кедергі келтірмейді. Жалпы дұға деген біз айтамыз, ол дұғаның тілі болмайды. Дұғаның тілі, бірақ тілі бар. Дұғаның тілі бол жүрек. Құран аяттары басқа, дұға басқа. Сондықтан дұғаның тілі жүрек деген. Жүректен шықса, мысалы, қазақша таңертең сәрес ішіп болдыңыз, уа жаратқан Алла, менің бүгінгі өзінің разылың үшін таңның атысынан, кештің батысына дейін ұстайтын оразамды, ниетімді қабыл ете көр деген бір ауыз жалпақ қазақша жүректен шыққан сөзі ол жетеді. Соның өзі қабыл иншалла. Өзі сәреске тұруының өзі дұға ғой. Мен осы сәреске тұрып, сәресі жемін ауыз бекітемін деудің өзі ниет дұға сөз жақтан басталады өзі. Сондықтан ашар уақытта да ең қабыл болатын керемет мезгілдердің бірі дұғаның ол ауызашардың алдында. Сондықтан ауызашардан 5-10 минут біз дұға жасаймыз. Міне осы уақытта алақанын ашып, жүрегінде не бар? Жаратқан әлемдердің Раббысы Алладан не қалайды? Өзіне, отбасына, айналасына, ағайын тумасына, еліне, жұртына, немере шөберелеріне не қалайды? Қазақша өзінің ана тілінде дұға жасай берсе, Құдай Тағала оны қабыл етеді. Ал енді жалпы біз Рамазанның өзінің дұғасын береміз ғой. Жаңа ауызашар кестесінде қоямыз. Аллахумма ляка сумту ва бика аманту ва алейка таваккалту ва аля ризқика афтарту фағфир лима қаддамту ва ма аххарту деп біз арабшасын айтып жатамыз. Оның қазақшасы, ия Раббым, сенің разылығың үшін ораза ұстадым. Оразамды қабыл ете көр. Өзіңе тәуекел еттім. Сен берген ризық несібімен аузымды аштым. Менің өткен келешек күнәмді кешіре көр. Ертеңгі Рамазан айының оразасына ниет еттім, қабыл ете көр деген кәдімгі оның қазақшасы осылайды айта берсе болады. Түсінікті, рахмет. Бізде тағы бір көрермен бар екен, хабарласқан, сұрағын тыңдайық. Сіз тыңдап отырмыз, саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя берсеңіз болады. Алло, саламатсыз ба? Сұрағыңызды қоя беріңіз. Аға, сізге бір сұрақ қояйын дегенім ғой. Кешкісін сәріде ұйықтап қалып жатырмын да, соны ары қарай аузымды жабық жүре берсем бола ма дегенім ғой. Или аузымды ашып салайын ба? Түсінікті. Жоқ, аузыңызды ашпаңыз, апа. Иншалла, оразаңызды ұстаңыз. Сәресіге ұқтап қалған болсаңыз, ештен кетпейді. Түске дейін ниет етіп үлгіріңіз керек. Бірақ ешнәрсе жемейсіз, ешнәрсе ұрттамайсыз. Тек қана жүрекпен өзіңіздің ниетіңіз жасайсыз. Яғни ниет түске дейін, бесін уақытына дейін жасай бересіз. Сол күнгі оразалы болып саналасыз. Сондықтан ұйықтап қалған жағдайда, енді әрине ол кешірім ғой, пенде болғаннан кейін болады, шаршайды адам баласы, ұйықтап қалуы мүмкін. Ондай жағдайда таңертең тұрасыз, сөйтесіз де сол күнгі оразаға ниет етіп, ары қарай жалғастыра беріңіз. Жаңа жарнама кезінде тағы да бір-екі көрермен хабарласқан екен, бір-екі сұрақты оқып берсем, осы тақырыпқа сәйкес, түнгі 12-лерде сәресін ішіп, аузымды бекітіп, жата ұйықтай беруге бола ма дейді? Енді таңға тұрмай. Енді қараңызшы, біздің оразамыздың ерекшелігі неде? Ардақты пайғамбарымыз айтады. Біздің оразамыздың ерекшелігі сәресі де дейді. Бұрынғылар да ораза ұстаған. Олардың сәресі болмаған. Біздің оразамыздың ерекшелігі сәресі де. Сондықтан сәресіге тұру керек. Ардақты пайғамбарымыз айтады. Сәресіге тұрыңдар. Ол жерде береке аласыңдар дейді бірінші. Екінші, денсаулықтарың жақсы болады дейді, қараңыз. Екі нәрсені айтады. Бірінші, береке аласың. Ризық несібі береке. Дұғаның қабыл болатын, әдемі сәресі уақыты ғой негізі.
сол уақытта намаз оқылады, 2 рақат, 4 рақат тахаджуд намазы оқылады. Алладан сұрайтын мезгілдер. Сондықтан сәреске тұру керек. Ал енді тұра алмаймын бүгін, шаршап тұрмын, 12-де жатып ертең шаруам бар десе, енді өзі қарайды ғой. Ол да оразасы қабыл ғой, енді таңертеңгі ниет етіп оразасын ұстап кете береді ғой. Бірақ неге сондай мүмкіндік беріп тұрған кезде біз сәресінің мүмкіндігін шығарып аламыз? Өзі жылына бір ақ рет келетін ай ғой. Кейде отырамыз ғой, түнгі 4-те де, 3-те де кейде өтіргеміз ғой, кейде теледидар көреміз. Кейде жаңа уақытымыз басқа нәрсемен өткіземіз. А соның орнына тұрып, Алланың разылығы үшін орнымыздан тұрып, сол жерде сәресі ішіп, берекет неге алмасқа? Бұл уақыт қайтып келмейді ғой. Сондықтан кеңесіміз мүмкіндігінше сәреске тұрсын, сәресі ішсін. Рахмет, тағы бір сұрақ. Мен күнделікті С, Д витаминдерін ішіп жүредім. Сәресін ішпей тұрып, сол дәрумендерді қабылдауға шуге бола ма дейді? Әрине болады. Сәресі кезінде тамағын ішіп, витаминдерін іше берсін. Қандай витамині бар, өзінің денсаулығына ішіп жүрген, іше берсін. Кейін кешкі ауыз ашып болғаннан кейін қайтадан сол витаминдерін іше береді. Ода тұрған ешнәрсе жоқ. Ол витамин деген өзінің дәрігерінің нұсқаулығымен ішіп жүрген болса, ол да енді иншалла қосымша күш қой енді. Сондықтан жаңа кеше біреу сұрақ қояды да, мен неде ішіп алсам қайтеді деп. Ал күндіз ораза кезінде деп. Олай жасауға болмайды. Витамин болса да ол дәрі ғой. Сондықтан сәресіге ішіп атқан кезде сәресімен бірге ішіп алсын, сәресімен бірге тоқтатсын. Түсінікті, бізде көрермен бар екен, тағы бір сұрақ тыңдап үлгерейік. Үзіліске шықпай тұрып, саламатсыз ба, сіз тыңдап отырмыз. Саламатсыз ба? Алло, сәлеметсіз бе? Иә, тыңдап отырмыз сізді. Мен ұстаған оразаларыңыз қабыл болсын, мен имамға сұрағым бар еді. Былтыр мен бірінші жыл ораза ұстаған болатынмын. Содан неменемді қарыз күндерімді өтеп жүрген кезде аяқ астынан токсикозым басталып кетті де, аяғымның ауыр екенін білдім. И биыл ұстай алмадым, сол қарызым қалып қойды 3 күнім. Түсінікті, енді қашан өтеуге болады деп сұрасы екен шығар, қысқа нұсқа жазып берсеңіз. Ниетіңіз қабыл болсын, иә, қарыз болған күндеріңізді жазып қойыңыз. Кейін Алла қаласа аман есен босанып алып өзіңізге келгеннен кейін, Құдай бұйырса, ары қарай келесі жылы, арғы жылы, одан кейінгі жылы оны ұстай бересіз. Ең бастысы енді қазір айтып жатыр ғой, енді аяғы ауыр деп. Сондықтан ол қалған күндерді, бірақ қарыз болып тұрады, жасып қойыңыз. Кейін шамаңыз келгенде, денсаулығыңыз келгенде оны өтеп бересіз. Рахмет сізге. Құрметті көрермен, біз аздаған үзілістен кейін сіздермен қайта жолығамыз. Бізбен бірге болыңыздар. Құрметті көрермен, біз бағдарламамызды ары қарай жалғастырамыз. Алдымен көрермен сұрағына кезек берсек. Саламатсыз ба, сіз тыңдап отырмыз. Үзіліп кеткен екен. Жақсы, онда біз Рамазанда Құран оқудың артықшылығы деген тақырып алған болатынбыз. Осы тақырып бойынша ары қарай сұхбатымыз жалғастырсақ. Жалпы мына біз білеміз, мешітке барғанда да мына жұма күні жаңағы жеті нан деген бар, шелпек пісіріп Құран оқыған кезде де мынау елдің бәрі иісі мұсылман білетін Ықылас сүресі бар. Осы Ықылас сүресін неліктен 3 мәрте қайталап оқиды? Осыны түсіндірсеңіз. Енді шынында да өзіңіз дұрыс айтасыз, жалпы мынау мұсылман қауым ішінде жалпы қазақ Ықылас жаттап алған ғой. Ықыласты біледі қай қайсысынан сұрасаң да. Өйткені Ықылас сүресінің өзінің қасиеті ерекше де. Ардақты пайғамбарымыз бір күні сахабаларға тез жиналыңдар, сендерге жақсы нәрсе оқып беремін дейді. Тез жиналыңдар дейді. Бәрі жинала қояды. Содан кейін пайғамбарымыз сендерге Құранның 3-тен 1-ін оқып берейін дейді. Сөйтетті Ықылас сүресін оқиды. Сөйтетті қайтадан үйіне кіріп кетеді. 3-тен 1-і демек? 3-тен 1-і. Құранның 3-тен 1-і ол Ықылас сүресі. Ықылас сүресінің қасиеті сондай, кімде кім Ықылас сүресін 10 рет оқитын болса дейді, хадисте келеді. 10 рет оқитын болса. Енді сіз күнде отырдыңыз да, Ықылас сүресін санап 10 рет оқыдыңыз. Онда сондай сол пендеге дейді, Құдай тағала о дүниеде жәннаттан сарай салады дейді. Сонда Хазірет Омар пайғамбарымыздың осылай айтқанын естіп тұрады да, о Алланың елшісі дейді. Одан көбірек оқысақ бола ма дейді. Ондан көбірек оқысақ бола ма дейді. Әрине көбірек оқыңдар, Алла көбірек беруші ғой дейді. Сондықтан бұл Ықылас сүресі
қасиет сондай бұл Құранның үштен бірін қамтиды. Кімде кім Ихлас сүресін жақсы көрсе, Құдай тағала сол пендені жақсы көреді дейді. Бұл Ихлас сүресінің қасиеті сондай, бұл қысқа ғана, бірақ бұның мағынасы, мәні ол аяттың түсуі, ол аяттың қамтитын ұғымы өте кең. Сондықтан біздің дана бабаларымыз ертеректегі біздің даламыздың қаншама ертеректегі мұсылмандары осы Ихлас сүресін көбірек жаттаған және өзінің перзенттеріне жаттатқан. Неге? Осының қасиетін білген. Білгендіктен бабаларымыз осыны бір дәстүр ретінде қалыптастырып кеткен. Қай ауылға бармасаң да кейде бір ауылдарға барып қалсаң, әйтеуір ауылдың қай салада жүргенінде сұрасаң, Ихлас сүресі жүрегінде тұрады. Осыған қуанасың. Өйткені Ихлас сүресі жүрегінде болған адамды Құдай тағала иншалла оған азаптамайды, оған жеңілдік береді. Сондықтан Ихлас сүресін көбірек оқудың мәні, Ихлас сүресін жақсы көрудің мәні, ол ардақты пайғамбарымыз осылайша оны өсиет деп айтып кеткен. Енді сіз қараңызшы, түннің бір уағында Құранның үштен бірін оқығыларың келе ме дейді? Иә. Сахабалар айтады, келеді ә Алланың елшісі. Біз бір түнде Құранды оқи алмаймыз ғой түгелдей. Ондай болса Ихлас сүресін оқыңдар дейді. Осы сұрақ білуге болады. Ихлас сүресін аштыңыз, 10 рет оқыдыңыз. Жәннаттан сарай салынып жатса. 3 рет оқыдыңыз, сізді азаптан жеңілдетіп жатса. Одан артық бақыт бар ма? Одан артық нығмет бар ма? Бұл Алланың кәлемі, қасиетті Құранның сауабы мол ғой. Сондықтан Ихлас сүресін көбірек жаттау керек, көбірек оқу керек, оны жүрекке бекіту керек. Иншалла оны жақсы көру керек. Түсінікті, рахмет сізге. Көрермендерге кезек берсек, сұрақ бар екен. Саламатсыз ба? Саламатсыздар ма? Аха, тыңдап отырмыз сізді. Мен сіздерге қоятын сұрағым, мен оразаларыңыз қабыл болсын. Мен жаңадан намаз бастап едім. Сонымен екі кішкентай балам бар. Біреуі емізулі, біреуі бір жарым жаста. Сол кейде жаңағы таң намазға тұратын кезде олар оянып кетті да. И солар ұйықтатып келгенше уақыт өтіп кетеді. Соны қайталап қай уақытта оқуыма болады? И содан кейін тағы бір жаңағы таң намазын оқып жатқан кезде алдын үлкен ұлым жылап кетті да, кел дедім да, и ары қарай намазымды жалғастырып кеттім. Жаңағы балам шошып қалмасын деп. Солай жасауға болады ма? Түсінікті сұрағыңыз, иә, бөлінді деп. Бірінші мәселе, ниетіңіз қабыл болсын, намаз ұлық құлшылық, Алла қабыл етсін. Ал енді бұл намаздың өзінің уақыты бар ғой. Намаздың уақытын кіретін уақыты мен шығатын уақыты болады. Мысалы, 5-нің уақыты бүгінгі күнде 1:30-да кіретін болса, екінші намазы 6-да кіреді. Екеуінің арасында былайша айтқанда 5 сағатқа жуық уақыт бар. Сол секілді таң намазы бүгінгі күнде 4-тен мысалы 35-те кіретін болса, олар қарай 6-ға дейін 1:30 сағат тағы уақыт бар. Міне намазды осыған қарай ыңғайласаңыз болады. Айталық, сіз осы уақытта сіздің балаңыз жылап қалса, сіз намазыңызды кейінге қалдырып бар баланы ұқтатып келген уақытта ол арада әлі 2 сағат, 3 сағат уақыт болады. Ол қайтып келіп, сол 5 намазын оқи беруіне болады. Ол әлі қаза болып шыққан жоқ, иә? Қайтадан келіп ниет етіп сол намазын оқи береді. Ал енді екінші, ол намазда тұрған болса, баласы жылап атқан болса, намаздың ішінде сөйлеуге болмайды. Намаздың ішінде сөйлесе, бұрылса, онда намазы бұзылып кетеді. Сондықтан сөйлеп қойған болса, ол намаз бұзылады. Сөйлемеу керек. Намазда тәкбір аламыз ғой, Аллаху акбар деп тәкбір алғаннан кейін, құлақ қалқаннан кейін, әйел кісі тәкбір алғаннан кейін, ол ары қарай намаздың өзінің тәртібі сақталу керек. Түсінікті, енді бізде 1 минут қана уақыт қалыпты. Мына сұраққа жауап бере салсаңыз, Құранда жалпы 114 сүре бар дейміз ғой. Солардың өзі енді меккелік және мединелік деп екіге бөлінеді екен. Олардың айырмашылығы қандай сонда? Енді Құран өзі меккелік сүрелер, мединалық сүрелер болып бөлінеді. Өйткені біздің пайғамбарымыз ислам тарихында қарайтын болсаңыз, өзі Меккеден Мадинаға көшкен. Яғни Меккеде 10 жыл тұрды, 13 жыл Мадинада тұрды. Демек, сол 10 жылдың ішінде Меккеде қай сүрелер түсті, сол сүрелерді меккелік сүре деп жазған. Мадинаға көшіп барғаннан кейін, сол Мадинада түскен Құран сүрелері, Құран аяттары қандай сүре түсті, сол сүрені мадиналық сүре деп
жазып койган. Бул мадиналык сүрө экендигин билдирет. Ал энди бунун арасында биринчи меккелик мадиналык болуп бөлүнөт сүрөлөр атабы менен экинчи арине онун арасында бир шама айырмачылыктар бар. Үкүм жагынан, түшүү себептерин жагынан, жагдаяттарга байланышты Курандын аяттарынын келүү оган катысты бир нече өзүнүн тарыхый деректери бар. Мисалы Меккеде түшкөн аяттар менен Мадинада түшкөн аяттардын айырмашылыгын карасаңыз, ал энди жалпы мынау диний шаргый үкүм жагынан осы бир шама астарлы жана де үкүмдөй мааналарын бар экенин билебиз. Рахмат, түшүнүктө. Энди убакыт аякталып калыпты. Келеси алдагы бағдарламаларда буну эни кеңинен тагы да айта жатарбыз. Студиябызга келип, тақырыпка байланыштуу сурактарга жооп берип, көрүнмөндөрдүн сабалдарына жооп бергениңизге сизге алгысыбызды билдиребиз. Рахмат. Құрметті көрермен, бүгін біздің студияда қонақта болған Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы уағыз насихат бөлімінің меңгерушісі Батыржан Мансұров болды. Дүйсенбіде келесі жүздескенше сау саламат болыңыздар. Ораза қабыл болсын.